Базарда тұрған кей ағайын мен дүкеншілер жұртты әуреге салып қойды. Такси жүргізушілерінің де біразы қолма-қол ақша сұрайды. Өткені келесі жылы жеке кәсіпкерлердің мобильді аударымдарын салық органдары тексереді. Салық төлеуден қашқандар енді бұқарадан қағаз ақша талап етуге кірісті. Әуреге түскен жұрт банкомат алдында кезекке тұруға мәжбүр. Мамандар мұның заңсыз екенін айтады. Кез келген жеке кәсіпкерде төлем құрылғысы болуы тиіс. Сатушы сол аппарат арқылы төлем қабылдаудан бас тартса, жауапқа тартылады. Бірінші рет ескерту беріледі. Екінші жолы 147 000 теңге айыппұл салынады. Тілшіміз Нұрғанат Қанапиян тыңдайық. Мобильді аударымдарды салық органдары тексереді деген хабар тарағалы халықтан маза қашты. Базардағы сатушылар қолма-қол ақшаны талап етуге көшті. Өткен 3 ай ішінде есепшотқа 100-ден астам аударым жасалса, органның назарына ілігеді. Ал кірісін жасырған кәсіпкер жауапты болмақ. Халық қазір мысалы очередьте тұр ғой, банкоматтардың алдарында наличка іздеп. Соң барлығын әуреге салмай, бизнесмендер, жаңағы ИП барлығы сол жаңағы пайызын төлеп, 3%-дығын. Сөйтіп өздері условияны істесе болады ғой. Салықтардан бүкіл ана пенсионерлерге, зейнеткерлерге ана зейнетақы төленеді, содан кейін мұғалімдерге, бюджетниктерге, соларға да айлықтары төленеді, қалан тазартады, бәрі ақша. Кәсіпкерлер қулықты жасамасын. Сол 3% төлеу керек па? Төлесін содан. Ол дұрыс, меніңше ол дұрыс нәрсе. Бұл өзгеріс жалпыға бірдей декларациялаудың 3-ші кезең аясында жүзеге асады. Тексеріс бірнеше кезеңді қамтып отыр. Былтыр мемлекеттік қызметкерлер мен олардың жұбайларының есепшоттары қаралды. Биыл квазимемлекеттік сектор назарға алынды. Келесі жылы жеке кәсіпкерлерге қатысты жан-жақты тексеру жүргізілмек. Ал жалпы жұртшылық шотындағы ақша бойынша күдік туындаса 2026 жылы есеп береді. Сондықтан мұның қарапайым халыққа әзір еш қатысы жоқ. Сіз мысалы 23-ші жылдан бастап сізде болған болса, жеке кәсіпкеріңіз мысалы, сіздің мысалы осы жылы 24-ші жылғы бүкіл есепшотыңызда қозғалыс, кәсіпкердегі қозғалыстың бәрі келесі жылы салық органдарына беріледі. Сол бойынша сізге, сіз осы жылы тапсырасыз ғой, келесі жылы сізге салық органдарынан сізге хабарландыру келеді. Біздің мысалы банк берген мағлұмат бойынша сізге осындай ақша түсіген, сіз осындай көрсетіп тұрсыз деп бар. Сарапшының айтуынша, қарапайым халықтың аударымды оңды-солды қабылдай беруіне тағы болмайды. Себебі 2026 жылы кейінгі 3 жылдың есебі қаралуы мүмкін. Бұл тек күдік тудырған жандарға ғана қатысты. Мамандар ақша аударымдарының бақылауға алынуы ел экономикасының ашықтығын қамтамасыз ету үшін ауадай қажет қадам дейді. Көлеңкелі экономика деген бізде ұғым бар. Сол жерде қанша қаражатты кім қалай жасырып отырғаны белгісіз. Азаматтарымыз қазір айтып жатыр, неге біз соны жария ету керекпіз, неге біз табыстарымыз бәріміз көрсетуіміз керекпіз деген сияқты. Бірақ менің ойымша бұл дұрыс қадамдар. Қоғамымызда тіпті коттеджде тұрып жатса да, шетелде вилласы, яхтасы бар азаматтар болса да, олар салықтан жалтарып отырғандар бар. Сондықтан бұл шара сондай азаматтарды анықтауға бағытталған. Салық органдары кез келген кәсіп иесіне жеке кәсіпкер ретінде тіркелуге кеңес береді. Мәселен, такси жүргізушілері е-салық бизнес қосымшасына тіркелуіне болады. Төлейтін салық сомасы 1% мен 4% аралығында ғана, одан артық ақша ұсталмайды. Тағы бір айтып өтетіні, торқалы той топырақты өлім кезіндегі шашу мен батаны салықшылар есепке алмайды. Нұрқанат Қанапия, Артур Гашняков, Мадияр Қындыбаев, 24 кезетті.